Бразилияның солтүстік батысындағы Пиауи штатында жолаушылар автобусы мен жанармай тасымалдаушы көлік соқтығысып, соңы өртке ұласты. Салдарынан 7 адам қаза тапты. Тағы 3 адам ауыр жарақатпен Терезина қаласындағы ауруханалардың біріне жеткізілді. Олардың арасында 5 жасар қыз бен көлік жүргізушісі бар. Алдын ала мәліметтерге сай, жолаушылар автобусы басқа көлікті басып озбақ болған кезде автоцистерна мен бетпе-бет қақтығысқан.